Қайырлы таң, басты ақпаратқа арнау жұмысын бастайды. Студияда Марал Байғара. Алдымен аңдатпа. Қоқысқа көмілген қала Ақтауда бой көтерген жаңа шағын аудандар күл қоқысқа толып кеткен. Шаһарда есі қолқаны қабатын 63 заңсыз орын бар екен. Атырау облысы Құрманғазы ауданының тұрғындары таза суға зәру. Халық тіршілік нәрін тасып ішуге мәжбүр. Ал жыр болған су құбыры құрылысы қашан аяқталады? Токиода өтетін олимпиада ойындарын тамашалау үшін әр стадионға 10 мың жанкүйер ғана кіреді. Халықаралық олимпиада комитеті осында шектеу қойды. Қоқысқа көмілген көшелер. Ақтаудағы жаңа шағын аудандар мен Ақшұқырға дейінгі аралықта қоқыс үйіліп жатыр. Күн өткен сайын ендалаға полигонға айналып барады. Жел тұрса, күл қоқыс тұрғын үйлерге ұшып, есі қолқаны қабады. Шаһарда үйіндіге толы 63 нүкте анықталған. Тау болып үйілген қоқыс арасынан құрылыс материалдарын, үй жиһаздарын, тұрмыстық қалдықтарды, тіпті көліктің түрлі темір терсегін табуға болады. Бұл 20-шы шағын ауданда үйілген үйіндінің біреуі ғана, өкініштісі сол, жаңа шағын аудандардың көпшілігіне осы көрініс тән, дейді тұрғындар. Стройка жан жақтың бар. Шаң терезе аша алмайсың ешқандай. Кешкі үйдің қасында отырып демала алмайсың. Аллергия. На балдарын ауыратынан есі барлы сол. Жел мынадан болса, келеді ол қоқыстар. Қанша жинағымен ол тауыстырмайды өже, келеді. Далаға шыққанда өте нашар иістер шығады. Любой мусорды өшеге келіп төгеді. Кішкене отырамын, например. Сонда балалар сол жаққа барып ойнайды, мусорға барып ойнайды. Қоқыс үйіндісінен тек балалар ғана емес, ересектер де іздегенін табуда. Түс уақытында қалдықтың бел ортасын кешіп жүрген тұрғынды көзіміз шалды. Не істеп жүрміз саған осы жерде? Қоқыстан керегін тапты ма, әлде камерадан ұялды ма, ер адам қаша жөнелді. Бұдан бөлек бірер сағаттың ішінде қоқыс төккен жеңіл көлікті де жүк көлігінде кездестірдік. Жыл санап құрылысы көркейген қаламен бірге жарыса қоқыс үйіндісі де көбейіп келеді. Тұрғындар бұған құрылыс компанияларын кінәласа, бірі адамдардың өзі тазалыққа көз жұмады дейді. Заңсыз қоқыстарды қалдыру, ол қатты тұрмыстық қалдықтар және құрылыс қалдықтарын талдыру факторлары өте көп. Жыл сайын тазалау жұмыстарын жүргізудеміз. Қала аумағында көп төгілетін аумақтарды тексеру аясында. Жаңа айтып өткендегідей 56 тұлғаға әртүрлі көлемде әкімшілік хаттама толтырылып айыппұл салынды. Өткен жылы ғарыш сапары бағдарламасы арқылы қала аумағында қоқысқа толы 68 нүкте анықталып, 64-і толық тазартылған. Ал биыл 63 орын белгілі болды. Тамыз айының соңына дейін жинастыру жоспарда, дейді жауаптылар. Әйгерім Ашықбаева, Саламат Бекбаев, Ақтау, Хабар 24. Атырау облысына қарасты Құрманғазы ауданының 4 елді мекені ауыз суды сағаттап алуға мәжбүр. Аптап ыстықта тіршілік нәрінен таршылық көрген тұрғындар суды барынша үнемдеуге тырысады. Құбырдан күдер үзгендер өз ауласынан құдық қазып алған, ал кейбірі көлік жалдап су тасып келеді. Былтыр Құрманғазы ауданы орталығының іргесінен өтетін Астрахань-Маңғышлақ топтық су құбырынан 14 шақырым құбыр құрылысы басталған болатын. Алайда ол жоба әзір аяқталар емес. Самаркин ауылының тұрғыны Бақыт Жүнісқалиева кірді қолмен жуып, ауладағы көкөністерді шелектеп суарады. Себебі суда артық төгуге болмайды. Бұрын орталық құбырдан тамшылап болса да тіршілік нәрі таматын, биыл ол да жоқ. Жаздың уақытында мына балдардың жуындырамыз, кірін жуамыз деген уақытта егін суарамыз. Сол кезде қиын болады енді. Суды алғанда сол бадабозбен көтереміз. Кейде жүрсе, кейде жүрмейді ол су енді. Иә, күнде ағып жатқан су жоқ ондай. Тек сіз емес, көршілеріңіз. Иә, барлық халықтың сол жағдайы. Бір қызығы, Құрманғазы ауданы ең сулы өңір саналады. Бірақ сол мол судан құбыр жүргізу қолға алынбағандықтан тұрғындар бақшаға да басқа қажетіне тек ауыз суды пайдаланып келеді. Жекеменшік су таситын көлігі барлар халыққа ауыз суды тасып беруді кәсіп еткен. Бір көлік судың бағасы 3000 теңге. Водовоздың арқасы, сол водовозбен тасып жөнелтеміз. А былай водопроводтың суы жүрмейді. Давление болмайды осындай жаздың уақытында. Су сұрыпсалар көп. 10 рейс. Одан да көп болады кей кездері. Үлгергенше жүреміз. Былтыр аудан тұрғындарын ауыз сумен қамту мақсатында іргеде өтетін Астрахань-Маңғышлақ топтық су құбырынан ауылдарға ауыз су тарту жобасы қолға алынған болатын. Бірақ оның құрылысы ұзаққа созылып кетті. Жергілікті билік енді басқа тәсілдерді қарастырып жатырмыз деп сендірді. Теңіз ауылы, Ақкөл ауылы және Байда ауылына жазғы су құбырын жүргізу үшін жобалау сметалық құжаттамасы дайын. Дегенмен енді ол қаржы бөлініп кішкене уақыт еншісіндегі нәрсе болғандықтан біздер қазір осы басқа бір әдіспен
осы су жетіспей тұрған елді мекендерге су жіберуді ұйымдастырып жатырмыз. Ол осы 10-15 күндіктің ішінде шешіледі. Аудан тұрғындары тәулігіде 2500-3000 текше метр су тұтынады екен. Оған қазіргі тозығы жеткен су тарату қондырғысының қуаты жетпейді. Салдарынан көптеген ауылдар аптабыстықта тіршілік нәрін сағаттап күтуге мәжбүр. Ендігі барымыт жыр болған 14 шақырымдық ауыз су құбырының құрылысы ол тамыз айында пайдалануға берілуі мүмкін. Арыстан Бекенжи, Амантай Матенов, Жандос Рахматуллин, хабар 24, Атырау. Биыл өтетін ұлттық халық санағына азаматтар онлайн қатыса алады. Ел тарихында мұндай тәжірибе алғаш рет қолданылмақ. Ол қалай жүзеге асады? Санаққа дайындық кезеңі қалай өтіп жатыр? Тілші бейнематериалында. Санасы. Мен атым Дулат, департамент бюро статистики национальной статистики город Нұр-Султан. Халық санағы болып жатыр. Екі сұрағы бар. Қанша адам тұрады? Кім хозяин квартиры? Қазір ел бойынша Дулат сынды 6000 адам үй-үйді аралап ұлттық санаққа дайындалып жүр. Сол арқылы олар қала, аудан, ауыл және бір үйде нақты қанша адам тұратынын есептейді. Әзірге қоятын сұрағы көп емес. Екі сауалға жауап берсеңіз жетіп жатыр. Планшет мы забиваем, получается, сколько количество проживающих квартир? Планшетке үй иесінің аты жөнін және пәтерде қанша адам тұратынын енгіземіз. Тұрғын пәтердің иесімен әлде жалдап тұрып жатырма, оны да нақтылаймыз. Пәтермен қатар мұнда жатақхана, жұмыс нысаны және жеке үй екенін көрсетеміз. Дайындық кезеңі маусымның 30-ына дейін жалғасады. Осы аралықта жиналған мәлімет бойынша әр аудандағы тұрғынның саны есептеліп, соған сай интервьюерлер бөлінеді. Негізгі санақ 1 қыркүйекте басталып, 2 айға жалғасады. Алғашқы 45 күнде тұрғындар санақтан онлайн өтуге болады. Ол үшін sanak.gov.kz сайтына кіріп, қажетті сұрақтарға жауап беруі тиіс. Халық санағы деген ол тек қана халықтың санын санау емес. Бұл жерде көптеген сауалдар қойылады, ол 87 сұрақ, оның ішінде әртүрлі бағыттағы сұрақтар, мысалы азаматтардың өзінің жеке басына қатысты сұрақтар болады, оның ұстанатын діні, қанша тіл білетіні, болашақтағы жоспарына қатысты ішінде сұрақтары бар, семьялық жағдайына қарай. Сол осындай жан жақты деректер жалпы мемлекетке және жергілікті осы аудандарға, облыстарға алдағы уақытта, ұзақ уақытта жоспар жасауға мүмкіндік береді. Бұл жерде былай айтқан кезде бүкіл республикалық әлеуметтік сауалнама деп айтуға да болады. Санақтың негізгі кезеңін өткізуге 27 мың адам қатысады. Басым бөлігі үй аралап сауалнама алатындар. Олар арнайы дайындықтан өткен, бірыңғай киім және планшетпен жабдықталады. Еңбек келісімі арқылы 30 күн жұмыс істейді. 100 мың теңге көлемінде жалақы алады. Интервьюерлерге қойылатын талап көп емес. 18-ге толған кез келген азаматтың мүмкіндігі бар. Интервьюерлер азаматтардың жеке мәліметтерімен жұмыс істейді ғой. Оны шет жаққа қарай жариялап жіберсе қалай болады деген сияқты. Бұған қатысты айтарымыз, еңбек шартынан бөлек тағы да қосымша келісім шарт жасалады. Ол осы жеке мәліметтер, яғни жариялауға жатпайтын мәліметтерді ешқайда жария етпеуге өзінің келісімге қол қояды. Сонымен қатар интервьюерлердің қолындағы планшет ол арнайы осы санаққа арналған бағдарламамен жабдықталған. Арнайы өзінің симкасы бар. Ол мәліметтерді VPN арна арқылы орталық базаға жіберіп отырады. Шифрланған күйі азаматтардың мәліметі осы орталық базаға тікелей түсетін болады. Яғни ортада оны ешкім көшіріп алып, немесе өзінің құрылғысына жүктеп алуына мүмкіндігі жоқ. Тәуелсіз Қазақстан тарихында халық санағы 3-ші рет жүргізілмек. Оған мемлекет бюджетінен 9 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінді. Оның жартысына жуығы санақ кезінде жұмыс істеген азаматтарға жалақы ретінде төленеді екен. Талғат Бек Абдықожа, Жандос Сұлтанғазы, хабар 24. Түркістан облысында жол апатынан 8 адам қаза тапты. Ал елордалық полицейлер өзенге батып бара жатқан әйелді құтқарып қалды. Елде тіркелген оқыс оқиғалар тізбегі алдағы топтамада. Түркістан облысында 8 адам қаза тапқан жол апатына байланысты сотқа дейінгі тергеу басталды. Полиция департаментінің хабарлауынша, екпінді бірлік тас жолында екі жеңіл көлік соғылып, жүргізушілер мен 5 жолаушы сол жерде көз жұмды. Тағы бір адам жан сақтау бөлімінде жан тапсырды. Қостанай облысы Қарабалық ауылында өзара төбелесіп қалған жігіттер ұсталды. Белгілі болғандай көшеде ішіп отырған бір топ адам жолдағы біреумен ерегісіп, жалғыз азаматқа барлығы жабылып кеткен. Көпшілікке қарсы пышақпен шыққан 36 жастағы азамат ақыры ауруханаға түсті. Қазір осы іске қатысты тергеу жүргізілуде.
Елордалық полицейлер өзенге батып бара жатқан әйелді құтқарды. Суға түскен азаматша өзенді өздігімен жүзіп өтемін деп ортасына келгенде шаршап қалған. Оқиға орнына жедел жеткен аға лейтенант Айдос Ахабеков ойланбастан суға сүңгісе, Нұрсұлтан Сейдалиев жағадан құтқару шеңберін лақтырып, екеулеп 35 жастағы қала тұрғынын жағаға алып шығарды. Шымкентте карантиндік шектеулерге қарамастан той тойлатқандар ұсталды. Кезекті рейд барысында полиция қызметкерлері мен санитар мамандары үйлену тойының үстіне түсті. Оған 250 қонақ шақырылған. Санитарлық талапты бұзған кәсіпкер мен той иелеріне қатысты хаттама толтырылды. Атырау қаласында шұңқырға құлап кеткен жылқы құтқарылды. Бұл туралы қол орталығына малдың иесі хабарлаған. Оқиға орнына келген жедел құтқару жасағының мамандары атты 2 метр тереңдіктен арнайы көлікпен шығарып алды. Жақан жаңалықтармен жалғастырсақ. Францияның оңтүстік батысындағы Бордо қаласында 2-3 қабатты ғимарат қирап қалды. Салдарынан 3 адам зардап шекті. Қайғылы оқиға бүгін түнде болды. Жергілікті ақпарат көздерінің хабарлауынша, қираған ғимараттың бірі бос тұрған. Онда жөндеу жұмыстары басталған. Екіншісінде 9 адам тұратын. Дәрігерлер 3 тұрғынның ауыр жарақат алғанын хабарлайды. Үйінділердің нақты не себептен опырылып қалғаны белгісіз. Тергеу ісі басталды. Үндістанда тұрғындарды тегін вакциналау науқаны басталды, бірақ жергілікті үкімет шешіміне сәйкес ақысыз препарат тек ересектерге ғана егіледі. Жастар жағы вакциналау орталықтарына кіргізілмейді. Осыған байланысты жас тұрғындар жеке клиника көмегіне жүгінуге мәжбүр. Жалпы елдегі вакциналау бағдарламасы бойынша Үндістанда өндірілетін вакциналардың 75%-ын үкіметтің өзі сатып алып штаттарға үлестіреді, ал 25%-ын жеке клиникалардың сатып алуына рұқсат етілген. Тегін вакцина алу өте қиын болды. Жеке ауруханаларда оның бір дозасы шамамен 17 доллардан сатылады. Сондықтан осы күнге дейін вакцинаның тек алғашқы дозасымен жүрдік. Бүгін міне препараттың екінші данасын алуға жазылып отырмыз. Ал Малайзияда халықты жаппай вакциналаудың үшінші кезеңі басталды. Екпегі науқанын мейлінше үдете түсу үшін Куала-Лампурдегі ұлттық стадионда да уақытша вакциналау орталығына айналған. Қазір күн сайын тұрғындарға 200 мың доза салынып жатыр екен. Осылайша жергілікті билік шілденің соңына қарай халықтың кемі 10%-ын вакциналап шықпақ. Израиль коронавирустан вакциналау бойынша әлемде алда келеді. Талайда шекараның ашылуы эпидемиологиялық ахуалға әсер етіп, бірнеше қалада ковид-дертінің өршуі тіркелді. Билік аурудың әрі қарай таралуына жол бермеу үшін шұғыл шаралар қабылдады. Израильде бір тәулікте коронавирусты жұқтырған 100-ден аса адам анықталды. Олардың көбі балалар. Бірнеше қалада бір уақытта ондаған оқушы ауырып қалды. Модиин қаласындағы мектепте вирус бір баладан тараған. Оның әкесі шетелден келіп, карантин тәртібін бұзған екен. Биньямин мен Нитания қалаларында да ондаған бала карантинге алынды. Мұның бәрінің себебі бір. Сырттан келген туристтің жаңа штамдары. Әуежай әзірше ашық. Десе де үкімет осы жағдайға байланысты карантин шектеулерін күшейтуі мүмкін. Осыған қатысты министрлермен және ұлттық қауіпсіздік кеңесінің өкілдерімен үнді штаммен ел шекараларынан өту тәртібін талқылаймыз. Ұлттық стратегия тек вакциналауға негізделмеуі керек. Өйткені вакцина әсер етпейтін жаңа штамм пайда болса, бәрі құры кетеді. Вакцинамыз бар, бірақ әр пандемия немесе штамға қарсы вакцина тиімді болмайды деген болжамға сүйенуіміз керек. Елде балаларды вакциналау қарқынды өтіп жатыр. 12 жастан асқан ондаған мың жас өспірімге екпе жасалды. Ересектерде де вакциналау жалғасып келеді. Қазір екпе салып үлгермеген немесе коронавируспен ауырып шыққан адамдарды вакциналап жатыр. Рина осыдан жарты жыл бұрын коронавируспен ауырып шыққан. Енді оған Денсаулық сақтау министрлігінің нұсқауына сәйкес екпе жасайтын кез келді. Шетелге барғым келет, ал екпе салдырмай жібермейді. Басты себеп осы. Сондай ақ қайта ауырғым келмейді. Коронавирус өршіген қалалардағы халық жаппай тексеріліп, тестілеуден өткізіліп жатыр. Билік осылайша індеттің таралуына тосқауыл қоймақ.
Айтпегенде елде қайта локдаун енгізуге тура келеді. Ғани Мұқашылы, Сергей Ауслендер, Хабар 24, Израиль. Токиода өтетін Олимпиада ойындарын тамашалау үшін әр стадионға 10 мың жанкүйер ғана кіргізіледі. Бұл туралы Халықаралық Олимпиада комитетінің өкілдері хабарлады. Сақтық мақсатында жасалған ережеге сәйкес трибуналар тек жартылай толы болуы тиіс. Ал елдегі ахуал күрт нашарлап, төтенше жағдай жарияланған жағдайда спорттық кешенге кіргізілетін көрермен саны бұдан да қысқаруы мүмкін. Айта өтейін, жазғы Олимпиада ойындары шілденің 23-де басталып, 8 тамызға дейін жалғасады. Евро 2020 футбол додасының 3-ші кезең аясында 4-1 матч өтті. Бұл тобында Ресей құрамасы Даниядан ойсырай жеңіліп, жарысты осы жерден тоқтатты. Есеп 1-4. Финляндияда Бельгия құрамасынан айласын асыралмай 0-2 есебімен есе жіберді. С тобында Нидерланды, Солтүстік Македонияны сенімді түрде 3-0 есебімен жеңді. 24-ші минутта Мемфис Депай есеп ашса, 51-ші минуттан кейін Жорджиньо Вейнандум дубль жасады. Украина Австрияға қарсы терезесі тең ойын көрсеткенімен 0-1 есебімен болды. Бірінші таймда басынан жарақат алған Кристоф Блумгартнер жалғыз гол авторы атанды. Бірақ украиналықтардың келесі кезеңге шығатыны немесе шықпайтыны 3-ші кезең матчтары толық аяқталғаннан кейін белгілі болады. Канада үкіметі арнайы Қазақстан үшін виртуалды ауыл шаруашылығы көрмесін ұйымдастырмақ. Отандық аграрийлер 23 маусымда Канаданың агроөнеркәсіп саласындағы озық технологиялармен танысады. Сондай-ақ делдалсыз іскерлік байланыс орнатуға мүмкіндік алады. Бүгінде елде канадалық компаниялардың қатысуымен мал және өсімдік шаруашылығы саласында бірқатар жоба іске асырылды. Сонымен қатар Қазақстанның Канададағы елшілігі осы іс-шара аясында жеке павильон ұйымдастырады. Онда білікті сарапшылар көрме қонақтарына арнайы кеңес береді. Канада агроөнеркәсіптік кешенді дамытуда бай тәжірибеге ие екенін бүкіл әлем белгілі. Екі ел арасында климаттық ұқсас жағдайларға байланысты ғана емес. Одан басқа Канада ауыл шаруашылығы саласындағы жаһандық көшбасшылардың бірі болғандықтан біздің еліміз үшін үлкен қызығушылық тудырады. Бүгінгі таңда Қазақстанда мал және өсімдік шаруашылықтарындағы канадалық компаниялардың қатысуымен бірқатар жобалар іске асырылды. Бұл біздің еліміздің агроөнеркәсіптік кешенді дамыту және қазақстандық өнімін бәсекеге қабілеттілігін артыру үшін жаңа технологияларды енгізу жөніндегі стратегиялық міндеттеріне сәйкес келеді. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпарат арнасына қосылып болсын.